Елде дзюдоға қызығушылар қатары жылдан жылға артып келеді. Жекпе-жекті бұл түріне мемлекет тарапынан жан-жақты қолдау көрсетіліп жатыр. Сонымен қатар жеке спорт залдары да көбейген. Жыл сайын республикалық деңгейде 100-ге жуық жарыс өткізіледі. Абылай күзде басталатын ел чемпионатына дайындалып жатыр. Жас спортшы үшін бұл жарыс алғашқы бәсеке болғалы тұр. Ол дзюдо секциясына небәрі жарты жыл бұрын келіпті. Енді тынымсыз тер төгіп, жарқын жеңістермен елімді қуантқым келеді, дейді ол. Маған дзюдо ұнайды. Күрестің өте әдемі түрі. Акробатика да бар, күш те бар. Я олимпиаданы көріп жүрмін. Өте жақсы мотивация берді. Елдің әр өңірінде дзюдо федерациясының филиалдары жұмыс істеп тұр. Онда 87 мыңдай адам шұғылданады. 1200-ден астам жаттықтырушы бар. Мамандардың айтуынша, өткен жылдармен салыстырғанда спортшылар көбейгені байқалады. 100-ге тарта республикалық және 6 халықаралық жарыс өткізіліп тұрады. Соның ішінде Қазақстан барысы Grand Slam турнирінің орны ерекше. Сол ұпайлар алған олимпиадаға алу үшін үлкен себепкер болды. Біз өйткені шетелге баратын болсақ, біздің спортшылар екі адам ғана күреседі, ал біздің өзіміздің елімізде төрт адамнан күресетін болатын. Енді Елдос өзі осы Grand Slam жарысында өзінің соңғы рейтингтік ұпайларын жиналған болатын. Енді осы жарыстар біздің дзюдоның дамуына қарқынды үлесін қосып жатқаны күмәнсіз. Отандық спорт сарапшылары дзюдошыларға соңғы жылдары көрсетілген қолдау шараларын жоғары бағалап отыр. Үкімет тарапынан барлығы қойылған оқу-жаттығу жиындары болсын, қажетті мамандар болсын, витаминдер болсын, спорттық киімдер болсын, жеті толық барлығы жеткілікті. Бір сондай шалқыған заманға да келдік қой, қазір барлығы бар бір кезде. Бірі жетсе, екінші жетпей тұратын, бір маман жетсе, немесе ақша жетпей қалатын, ақша жетсе тағы басқа деген сияқты. Париж олимпиадасында дзюдошылар ел қоржынына жүлде салып қана қоймай, жас өспірімдердің жігерінде жаны түсті. Отандық дзюдо федерациясының мамандары алдағы жылы жекпе-жектің бұл түрінен елдегі секцияларға қатысушылардың қатары 100 мыңға жетеді деп болжап отыр. Еркебұлан Смадияров, Ғалымжан Әбділахат, 24 KZ.